Üçüncü bölüm People and Places taqribine байланысты сөздікпен жұмыс істейтін боламыз. Бірінші тапсырма Label the pictures with the words in the box. Төмендегі суреттерді берілген сөздермен толтырамыз. Бірінші суретіміз мысал ретінде берілген екен. Суретте қала бейнеленген. Әдетте біз кішкентай қалаларды town деп атаймыз. Келесі суретімізде үлкен қала бейнеленген. Ал үлкен қалаларды біз city деп атаймыз. Келесі суретте отбасы. Отбасыны ағылшынша қалай айтамыз? Family. Үшінші суретімізде адам. Person. Төртіншісі әйел кісі. Woman. Бесіншісі үй. House. Алтыншысы ел. Country. Жетіншісі ер кісі. Man. Екінші тапсырма Write sentences. Бізге мысал ретінде берілген екен. There are two villages. Осы секілді келесі сөздерді жазамыз. Біріншісі There are 5 houses. There are 3 families. Үшінші There are 6 children. Төртінші There are 8 people. There are 2 cities. Алтыншысы There are 4 women. Жетіншісі There are 7 babies. Үшінші тапсырма Correct the sentences. Сөйлемдерді дұрыстаңыз. Бізге мысал ретінде бір сөйлем берілген. The new dance club is for women. Яғни, бірінші сөйлемде women сөзінің көпше түрі қате берілген екен, екіншісінде дұрысталып жазылған. Сол секілді келесі сөйлемдерде сөздердің көпше түрін дұрыстап жазамыз. Біріншісі There are 20 children in my class. Екінші сөйлем Байқоңыр and Петропавл are interesting cities. Үшіншісі There are 11 men in a football team. Төртіншісі The babies are happy now. There are 10,000 people in this town. Соңғы сөйлеміміз Is this tennis club for families? Төртінші тапсырма Write true sentences using the words in the boxes. Төменде берілген сөздерді қолдана отырып, дұрыс сөйлемдер жазыңыз. Бізге мысал ретінде берілген сөйлемді көрейік. There are 3 children in my family. Менің отбасымда 3 бала бар. Осы сөйлем секілді сөйлемдер құрастырамыз. Бірінші сөйлем There are 19 boys in my class. Менің сыныбымда 19 ұл бала бар. There are 11 girls in my class. There are 500 children in my school. There are 18 million people in my country.